Соңғы жылдары елде зейнеткерлер көбейіп, еңбекке қауқарлы жастар азайып барады. Бұл Республикалық статистика агенттігінің мәліметі. Ал халқы қартайып бара жатқан өңірлер арасында солтүстік Қазақстан облысы көш бастап тұр. Мұндағы халықтың 16% зейнеткерлер. Тілшіміз Сағындық Сәбитұлы тарқатады. Елубай Нығметовтің мамандығы құрылысшы, бірақ өз елінде жұмыс болмағасын Ресейдің Ямал-Ненецк автономиялық округінде нан тауып жүр. Мұнай компаниясында еңбек етеді, жалақысы жоғары. Отбасымен сол жаққа көшуді ойында болған, бірақ туған жерін қимапты. Қазір вақталық тәсілмен барып, жылдың 9 айын сонда өткізеді. Жұмыс болғанда бір екі ай шай болады жазда. Ето жұмыс пока басталғанша оны төлемеден төлеген шамалы. Жетпейді. Не, ана тартсын, мында тартсын, ақшасы жетпейді. Сосын қыста жұмыс жоқ. Елубай Нығметов 40-тан асқан шағында отанын қимады. Ал жастаршы, оларға қаржы табу керек, жақсы өмір сүргілері келеді. Сондықтан өнер кәсібі дамыған, құрылысы қарқынды жүріп жатқан әрі қалаларға қоныс аударады. Тұрғындардың санының азаюына басты себеп басқа өңірлерге не басқа мемлекеттерге қоныс аударушылардың көптігі. 2012 жылы көшіп келгендермен салыстырғанда кеткендер саны 4935 адамға артық. Тағы бір қуантарлығы 2008 жылдан бастап толғандардың саны өлгендермен салыстырғанда тұрақты түрде артып келеді. Мамандардың айтуынша, биылғы жылы соғыстан кейін туған ұрпақ зейнетке шыға бастайды, ал олардың орнын басар жастар аз. Соңғы жылдары ғана түзеле бастаған демографиялық ахуал әлі де дымқас. 600 мыңға жетер жетпес халқы бар солтүстік Қазақстанда 92 мыңнан астам зейнеткер бар. Бұл жергілікті халықтың 16%, оған 29 мың зейнеткерді қосыңыз. Жастардың жайлы жер іздеп ірі қалаларға қоныс аударатын ескерсек, алдағы жылдары өңірде жұмысқа қауқарлы адам қала ма деген ой туындайды. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Руслан Әлиев, Қазақстан ұлттық арнасы.